қарашы былай, ей. Мына іш жеріне ештеңе қылмаған ғой, иә? Зың машина ғой. Доп екен, иә? Ұнады ма? Қаншаға берейін деп жатсың енді? Тегін берейін деп жатырмын. Мә, Азамат, айтам ғой мен. Жарастың жүзі қап-қара болса да, іші әппақ, жүрегі тап-таза деп айтып жүремін ғой мен. Ай, мақтаймын ғой мен сені, Жарас. Бәріне мақтап жүрмін, көрінген адам мынандай жігіт деп айтып жүремін ғой. Дәлелдедің ғой, я. Тегін берейін деп жатсың ба маған? Ой, саған емес, ей. Бал алған адамға тегін беремін. Кімде кім бал сатып алса, бір бал, соған бір билетін берем. Сөйтіп сол біздің ойынға қатысады. Содан кім ұтса, соған берем. А, маған бермейсің, е? Жоқ. А, бал алады, бір мед алады, соған билет бересің. Иә. Сөйтіп, содан ұтып алады, е? Иә. Е? Андай по-свойски болмай ма? По-свойски деген жоқ. Көріп тұр ғой. Қатының ба? Ой, қаяқтағы қатын, Құдай көріп тұр ғой төбеде. Адалынан өткізейік та, берейік бұйырған жанға. Ә, Құдай болса, онда амал жоқ енді. Бәрібір. Онда жас қойшы, Жарас. 100 мед деп қойшы маған. 100 мед. Дәнімен де дәнсіз, сонда 200 болады екен. Не дейді айналайын. Алам ғой бәрі.